Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын туысқандар, жақсылар мен жайсаңдар. Құдалар төрге шыққандарыңыз құтты болсын. Майғазы әулетінің барша жақындары. Келген қадамдарыңызға Алланың нұры жаусын. Сіздер де той көріңіздер, қуаныш көріңіздер. Енді мен қызық оқиға айтып берейін. Ақтауға осы әділеттің жан досы Берекеттің үйіне барамыз. Берекеттің ата-анасымен біз бір әулет сияқты болып кеттік. Алматыға келсе біздің үйге соқпай кетпейді. Біз Ақтауға барсақ, ол үйден дәм татпай кетпейміз. Өткенде Маңғыстауда да айтып бердім бұл оқиғаны. Сол кезде Жасан атамыз бен Алмагүл әжеміз келді сол үйге қонаққа. Сөйтіп отырған кезде мен бұл кісі шежірені шертіп, тарихты толғап, актерлық шеберлікпен, сұлбасымен, тұлғасымен, керемет әңгімен қағытпа қалжыңды керемет айтады. Бүгін енді 800 адамды бірінші рет көріп тұр, сәл қысылып тұр енді атамыз. Үлкен құдамызға қошемет көрсетіп қойыңыздаршы. Мен сол кезде қалжыңдап айтқан болатынмын. Бойыңыз ұзын, келіскен, сөзіңіз сүбелі. Мен нағыз актер сияқты тұлғаны көріп тұрмын. Сізді Алматыға барып, осы киноға түсірсем қайтеді, Алматыға алып кетсем қайтеді деп қалжыңдадым. Сөйтіп едім, Алмагүл анамыз айтты, алып кетсең алып кетші деп. Мен сосын қалжыңдадым, іштей қызғаным отқан шығарсыз деп та. Бірақ екеу әдемі астарлы әзілдермен ойнап күліп, жарасымды әзілдермен ойнап күліп отырдық. Содан не керек, араға уақыт салып, қаншама уақыттан кейін осы кеше Жаңаөзенге осы үлкен кісілердің ақбатасын алуға, әдиямыздың ата әжесінің алдынан өтуге Ақтаудан Жаңаөзенге шықтық. Үйге барсам, Жасан атам мен Алмагүл апам отыр. Сол кезде Алла тағала мен аузыма салған екен, Алмагүл анамыз айтады, Сәкентай, сен атасын алып кетем деп жүріп, немересін алып кеттің ғой дейді. Сөйтсем, осы кісілердің туған немересі екен әдия. Қандай керемет. Өте қуаныштымын. Bir жағы мен ойлаймын, осы әдия қызымыз әжесіне де ұқсамаған, анасына да ұқсамаған, Динараға ұқсаған да мен бір таңғалатыным. Біздің әулетке арнап туған сияқты осы біздің келінімізді. Рахмет, той қыласын. Біріншіден, күллі қазақ халқына рахмет айтам. Тілеуқор болып. Енді қазір менің әлеуметтік желім бір аптаның ішінде 70 миллион қаралым жинапты. 70 миллион деген қазақ халқының саны 20 миллионға әрең жетіп жығылса, ар жағындағы 30 миллион, 40 миллион, 50 миллион көрермен, оқырман қайдан келді деп мен таңғалып отырмын. Ол біздің тілеуқорларымыз деп ойлаймын. Рахмет баршаңызға. Енді ек қазақтың бірі танитын Сәкен екенімді іштей ұғынатынмын, сезінетінмін. Бірақ тура әділет пен әдияның тойы болғанда сонша күллі қазақ қуанат, кеулес болады деп үш ұйықтасам түсіме кірмепті. Баршаңызға рахмет. Тікелей эфирда көріп отқан бүкіл менің әлеуметтік желіде отқан тілеуқорларыма рахмет айтам. Сіздер де осындай той көріңіздер, қуаныш көріңіздер. Және мен аяулы анамның ыстық сәлемін арқалай келдім. Енді өткенде бірнеше рет ағаларымызда, әпкелерімізде қолқа салып алып келеміз деген кезде анамыз жарамаймын деді, денсаулығым сыр беріп жүр деді. Енді қалай қолым қалт етеді, ауылға барып анам ақбатасын алып, аяғына массажын жасап, қолын уқалап қайту міндетім. Оны өзіме парыз деп санайтын перзенттердің бірімін. Сосын өткенде бір апта бұрын, 2 апта бұрын тағы бір барып кеткем. Жақында тағы бар батасын алып кеттім. Анашым, әлі де ойланарсыз. Күллі қазақ күтіп отыр. Сіздің жарты сағат келіп уақыт бөліп бата беріп кеткеніңіздің өзі бізге үлкен мәртебе ет деп, қуаныш ет, бақыт ет деген болатынмын. Бірақ анам шынында бір бөлмеден бір бөлмеге әрең жетіп жүр. Бұл кәрілік дегенді қойсаңшы деп қояды. Енді жасыратын жоқ, анамыз бір айтқан сөзін 5 рет айтып жатыр. Бағана Қалдыбек Құрманалиев ағамыз жайлап асын сызып айтып кетті. Бірақ тойда көңіл күйді түсіргім келмейді. Десек те былтыр әртүрлі оқиғалар орын алды. Соған қарамастан анам, балам, мені күтіп жүрсің ба, ертерек баламды үйлендір. Лажы болса шөбере сүйін, лажы болса келіннің қолынан шай ішейін деген болатын. Былайша айтқанда анамыздың тапсырмасымен, бұйрығымен осы той болып жатыр десек болады, Алланың қалауымен. Баршаңызға рахмет. Қазақтың бағына туған қаймақтары, сол анамыздың ақбатасы, осында үлкен басын кішірейтіп келіп отқан. Бұрын күллі келіннің
символ атанса, қазақ келіндерінің үлгісі атанса, қазір Алталаштың аяулана атанып отырған Зейнеп Ахметова анамыз келіп отыр. Үлкен рахмет айтамыз. Алла тағала ғазиз басыңызды төмендетпесін. Қазақтың бағына туған батыр тұлғаның бабын табу, көңілінен шығу екінің бірінің қолынан келе бермейді. Сізге мың рахмет. Қаншама ұлы тұлғаларымыз келіп отыр. Діни басқармадан, муфтияттан осы Наурызбай Тағанұлы келіп батасын беріп бастап жатыр. Баршаңызға рахмет айтам. Өнердегі әкелерім, Алтынбек Қоразбай, баршаңызға, Тұңғышбай аға, Досхан біріңіздің атыңызды айтып, біріңіздің атыңызды атамасам айып етпеңіздер. Бұндай үлкен тойда жаңылысу, қателік болуы әбден хақ. Енді бүгінгі тойда бізді сынап мінейтіндер болса, бастарыңызға келсін дегім келеді. Той құласа берсін. Баршаңызға рахмет. 100 жылдан түңілме дейді, құдаларымызды көріп, кәдімгі өзіміздің әулет, табиғатымызда, тәрбиемізде, мынау ата әженің алған тәлімінде, ата-ананың берген тәрбиесі де, жалпы әулетіміз бірдей екен. Кеше құдалықта да айтып жатырмыз, өте ризамыз. Алла тағала осындай инабатты, білімді, иманды, саналы, көркем мінезді, көрікті келінімізді бізге тәрбиелеп, баптап ұшырғандарыңызға, біздің алақанымызға қондырғанымызға біз шексіз шүкірліктермен сансыз мақтауларды бір Аллаға айтқымыз келеді. Алла тағала екі дүниенің жақсылығын берсін, адамзаттың асылы пайғамбарымызға сансыз салауаттар болсын, әрбір қазақтың шаңырағында осындай той болсын, бір-бірімізге тілеуқор болайық, жақсы сөздер айтып, жақсы ойда болайық дегім келеді. Бәріңізді құшақтағым кеп тұр, құшағым білесіздер, әттең ай әттең жүрегім жалғыз, бәріңе бірдей бөліп беререм деп тұрмын. Әрқайсыңыздың дастархандарыңызға барып, құшақтап маңдайларыңыздан сүйді деп есептеріңіздер. Той-тойға ұласын, қызмет жасап жатқан жігіттерге, қыздарға, баршасына рахмет айтам. Динара сөйлейін десем, жылай жіберейін деп тұрмын деп тұр. Ойланарсыз. Толқып тұрым дейді. Бриллиант сыйлайым. Мүмкін айтарсыз. Айда Динараны құттықтап қойыңыздар, бірінші ән шырқап тұр. Дебютімен. Рахмет сіздерге.